әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Бүгін біз Алматы қаласы Думан ықшам ауданындамыз. Бүгін біз сіздерді үлкен қария, ұстаз, қажы Әбдірасыл атамызбен және көппосыныптар әулетімен таныстыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Ассаламу алейкум. А, хош келдіңіз. Қалайсыздар? Денсаулықтарыңыз? Өздеріңіз аман. Қызмет бабы қалай? Шүкір, шүкір. Бауырым қалай? Оранды күнде бала шағаны далада. Айтпаңыз. Міне, бұл үлкен қуаныш қой біздің бала шаға үшін бүгін. Иә, иә. Ау, ат терлетіп әкем келеатыр ау. Соны қарсы алып алайық деп міне бала шаға мен немере шөбіренің бәрін жинағанбыз ғой. Онда мынау қуаныштарыңызға ортақтасып біз де келдік аға. Бәрекелді міне. Асыларынан берекелі шаңырақ деген бағдарлама емес сол. Әбдірасыл атамен танысайықшы деп. Құдай қаласа. Қош келіпсіз, қош келіпсіз. Ассаламу алейкум, қош келіпсіз. Міне, кеп қалдың ба? Ол кісіде тура міне құтты қонақ келсе қой егізді алып сізге жатқанда әкем де келе жатыр. Алдынан шығайық онда ақсақал. Шығайық. Ал бұл бала шаға. Ал жүріңдер, аталарың келе жатыр, аталарың келе жатыр, жүріңдер. Кәне міне келіп қалды аталар. Ассаламу алейкум. Қош келіпсіз, қалай? Ассаламу алейкум. Ауыл аймағыңыз аман ба? Ат көлігіңіз аман ба? Шаршамай келдіңіз ба? Қалай? Ой, бәрекелді. Жүгіріңдер, жүгіріңдер аталарың. Әй, жүгір, жүгір, фатош түсті, болды. Осы болды. Кәне, кәне. Ой, қалдарың қалай? Ассаламу алейкум. Жақсы болғай. Ассаламу алейкум. Ой, бәрекелді. Қалайсың, ағалар? Әне, атасы. Тура өзіңіз келгенде асыларынан жігіттер. Ассаламу алейкум ата. Тура қалай? Бірге қарсы алып атыр. Немерелермен амандасып, немерелерге сағынышқан бай бізге қарай ма тұрған ата. Мына Аяз атаның артынан жүгірген көп баланы көрішік бүгін. Аязды күні атасының артынан жүгірген немерелерді көрдік. Қалайсыз ата? Амансыз? Жақсы, Құдай деп. Қош келіпсіз. Сіздің арқасында, бала шағаның арқасында. Бәрекелді. Жаурама үйге кіріп қалған әңгімені үйде жалғастырайық. Қош келіпсіз ата. Төрлетіңіз ата. Жігіттер сіздерден де. Асыларының жігіттері. Рахмет, рахмет. Ал жүріңіз. Мынандай суыққа қарамай келгендеріңе. Иә, иә. Сендер де өсіңдер, өніңдер. Ата, ауыл қалай, аман есен ба? Аман есен. Суық па қазір? Суық. Қаңтар айы ғой. Қыстың ең суық айы. Осындай аязда енді Думанға келіп, осы балашағымен қауышатындай сағындыңыз ба қалай? Сағындым, сағындым. Осы жақын күнде 15 күннің алдында келіп кеткем аралап. Одан кейін тағы балашағымды көргім келіп, кеше табан астынан бері қарай жүріп кеттім. Әдетім ауылдан келген кезде бірінші ең үлкен ұлымның үйіне келемін, осы серіктің үйіне келемін. Осы үйде 3-4 күн жатып, одан кейін екінші балам Беріктің үйіне барамын. Одан кейін үшінші балам Амантай деген балам болған, қайтыс болып кетті, жылында беріп қойдық. Ал енді ол Амантай деген баламның үйінде немерем бар, Абылай деген батыр мұнда отырмын. Сол үйге барамын. Одан кейін жиенім Алғадай деген азамат бар, оны күне барам. Бір келгенде бәрін арылып шығасыз. Одан кейін Ерлан барам, түкіне барам, Ерлан деген бір барам бар. Ол үйге барып жатам, одан осы Алматы қаласында естіп қалған жиендер, туысқандар,
жергілікті жұрттар қонаққа шақырады, оларға барам, сөйтіп жүріп 15 20 күн өткенін білмей қалам. Одан кейін қайтадан ауылға кеткім келеді де, қолда кенже барама барам. Олардың барып сол тіршілігіне сөзбен араласып, іспен араласпасам, бүйтіңдер, бүйтіңдер, сөйтіңдер дегендей. Кенже балаңыз отбасылы шығар, е? Отбасылы. Келін бар қолда. Келін бар, мектепте мұғалім, тіл әдебиет пәнінің мұғалімі. Араларында бір қызы бар еді. Ол 4-ті бітірді, биыл 5-ші сынып осы Алматыда ана Ерлан деген ағасының үйінде оқып жатыр. Соның балаларым мен бірге физика, математика мектебінде. Жалпы қанша ұл қыз, қанша немере шөбере бар қазір сізде? Жалпы менде ағамның баласын қосып айта берейін, 7 ұл бар. 2 қыз бар. Ағамның баласы дегенде қалайсыңды? Өзімен бірге туған ағам 27 жасында қайтыс болды да, ана балалар біреуі әкесінен 3 жасында, біреуі әкесінен 1 жасында қалды. Кейін ол үйдегі жеңгеміз жас болғаннан кейін әке шешем, әпке жездерлерім ол жеңгеміздің әке шешесін шақыртып алды да, жаңағы жеңгемізді әке шешесін қолына салды. Сол кезде ана екі бала менің қолымда қалды. Ол кезде үлкен апам бар еді, әкем бар еді, шешем бар еді, мен бармын, менің жолдасым бар, жұбайым. Сонымен бала жалпы біздің тәрбиемізді өсті. Біздің жанұя анау үлкеннен бастап айтайын қысқаша. Әкем, шешем, одан кейін сол кездегі туған туысқандардың барлығы шағын ғана ауыл болатын, барлығының береке бірлігі ынтымағы өте жақсы болатын. Жаңағы бір қазаннан ас ішіп, бір дастарханнан тамақ ішіп дегендей тіршіліктері керемет болды. Сол енді біріне бірі өзі осы жақсы жағдайдың барлығы жұғысты болады екен ғой. Сол бұрынғы жаңағы береке бірлік қазіргі менің отбасымда да дәл сондай деп айтуға толық болады. Өйткені балаларым да, келіндерім де, қыздарым да барлығы береке бірлікте. Ағасын ағалап тұрады, әпкесін әпкелеп тұрады, інісін іні көріп тұрады. Мен өзімде сондай жаңағы ат жалын тартып мінгенше, одан кейін күн осы уаққа дейін бір пендемен ұрысып көрген пенде емеспін, ренжісіп көрген пенде емеспін. Қаттырақ сөйлеп бара жатса оған кешіріммен қараймын. Оған қарама қарсы шығу деген жоқ, содан кейін ба сол туған туысында балаларында жекжат жұраттарында барлығы өздерінде құлжандары қалмай жағдайымды біліп тұрады. Жұбайым кемпірімді сондай адам болатын. Туыс емес, басқа жұрттың адамдарын көрсе, үлкенін көрсе еңкейіп сәлем бер, кішісін көрсе әкем, шырағым, көкем деп маңдайына сипап, ол марқұмды сондай дәрежеде болған адам. Қанша жыл болды апам қайтқанына? Биыл міне 7 жыл болды. 7 жыл енді. Ерте үйленгеннің пайдасы, мен ерте үйлендім ғой. Қанша жасыңыз? 7-ші сынып оқып жүрген кезінде үйлендіріп тастады. Апам да 7 оқиын ба? Апам менен 1 жыл бұрын бітіріпті. 1 жыл бұрын бітіріп, үйінде отырған қыз екен, соны енді алдына да ел емес пе, қалық емес пе? Ойбай осында 7-ші сынып бітірген қызы бар екен деп, мына қолда мал кетпей тұрғанды үйлендіріп тастайық, мына баланы болмайды. Мал кеткеннен кейін келін алып қиынға түсіп кетеді деп,
бір түнде 40 қарасын айдап апарып, өткізіп беріп. Сонда 15 жасты ұстады ғой? Сол 15 жасты, мен 15 жасты. Ол кезде оқудың өте қазірлі уағы ғой. Мысалы, біреудің қыздары жаңа жетіні бітіретін болса, аспанға атады, ойбай, пәленнің қызы жетіні бітіріп, сұмдығай оқымыз деген. Төртті бітіретін болса, оған да таң қалады. Өйткені, бұрынғы Қытайқалық республикасында бұрынғы өкімет құлап, жаңа өкімет орнағаннан кейін, жаңағы халықты біріктіріп, малды біріктіріп, жаңалап мектеп ашып, мектепті көбейтіп бір. Сонда жағдай жасады ғой. Сонда, содан кейін сол. Қазақстанға келгелі қанша уақыт болды? 62 жылы келдім ба? 62 жылы. 62 жылы келдім. Әр келген сайынғы әдетім, сол көн баламның үйінен бастайым. Одан кейін қалған балаларымды аралайым. Енді сол кенже баламның алдындағы ерлан баламның үйіне жүріңдер. Сол үйге барайық. Оларды дастарқан жайып отырған болу керек. Береке болсын, бірлік болсын, дастарқандар бай болсын, түрік-түріктер сай болсын, еңбектер жана берсін, оқушылардың оқуы жақсы болсын, жұмыстағылардың жұмысы жақсы болсын, қызметтегілерінің қызметі жақсы болсын. Сондай ниетке жетуімізге Алла Тағала өзі қолдасын. Алла Тағалаға шүкір, міне Ерлан ұлыңыздың да үйіне келіп танысып отқанымызға қуаныштымыз. Енді 75 жыл бойы армандаған армандарыңыз орындалып, еткен еңбектеріңіз еленіп, мынау Нарынқолдың нар тұлғасы, Қақпақтың қарт тұлғасы деген аттарыңыз да бар екен, естіп қуанып жатырмыз. Енді ата, осындай бір дәрежеге, болмаса бір осындай бір бақытқа кенелу үшін біз сияқты жастар не істеу керек? Әбілғазы деген жездеміз болды. Сурып салма ақын ел адамы болған, заңғы болған, ел ұбасы болған, көпті көрген, ақындығы жетіп жатыр. Одан кейін Райымбай деген әкеміз болды, көпті көрген. Оғысы деп, сол кездің өзінде жаңа осында дастарқанды басында отырғанда маған ғана әңгіме қып жатпайды ғой, отырған елдерге әңгіме қып жатады. Пәлен жерде қызым бар, пәлен жерде немере қызым бар, пәлен жерде немере ұлым бар. Ол пәленнің қызы барлығын тізіп, жер жат жұратын өзіне жақын адамдардың барлығын айтып отырады. Ал енді кейін ер жеткеннен кейін сол кісілердің сол тәрімін алдым. Кәрі мен де сол қай жерде жиенім бар, қай жерде туысқандарым бар, қай жерде жекжаттарым бар, қандай жерде әпкем бар, соның барлығын ойлап жүремін және барып та жүремін. Осы Алматыға келгенде де қалта телефоныма тыңдық бермеймін. Сол жиендеріме звондаймын, туыстарыма звондаймын, нағашыларыма звондаймын, бөлелеріме звондаймын. Барыс жақтағы, Сарыағаш ауданындағы жекжаттарыма, Шымкенттегі жекжаттарыма, Астанада өзім оқытқан оқушыларыма, солардың барлығына звондаймын. Осының барлығы жаңағы үлкен кісілермен бірге жүргеннің арқасы деп есептеймін. Бәрекелді. Үлкеннен үлгі ала білсе және осы туыстық қарым қатынасты күшейтсе адам ешқашан адаспайды дейсіз. Ағайын көп болса ас көп деген біздің қазақтың қағидасында да бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан,
осы туыстықты күшейтіндер байысындар деген сияқты. Алла разы болсын. Енді өзіңіздей ұстаздан тәлім алған ұрпақта, болашақта өзіңіздей ақсақалға айналады деген сенімдеміз. Рахмет. Кеудеңіздің іші білімге, сырты медальға толып қалды. Құдай қаласа, тала берсін ұрпақтың қызығын көріңіз. Енді мынау сіздің жаныңыздан, төріңізде мынау елдің ағасы, шежіреші, біздің жазушы Жанат ағамызды көріп қуанып отырмыз. Құдай қаласа осы ағаларымыз төрде жүре берсін. Жанат аға жазатын жазушы болмаса, айтатын ақын болмаса, кешегі батырлардың ерлігін кім таныр еді деген ой келетті кейде. Енді өз көргенін, жұрт көргеннен артық қып айтатын сізде ағамыз отырғанда біз атамыз жайлы сұрамай болмас. Осы біздің Әбдірәсіл ата жайлы, жалпы осы шаңырақ жайлы ойыңыз қандай? Әбекең жаңада өзі де айтып кетті, бұл кісі сол жас кезінен еңбекке араласқан адам, соған қарай отбасы бас иеге тартады дейді, қазақ айтады. Отбасының басқа мүшелері бас иеге тартады дейді. Сол Әбекеңнің осы жастайынан оқытушы болып, мұғалім болып қызмет істегендігінен шығар, осы отбасында барлығы ең бастап айтатын болсақ, осы келіндеріне дейін, мына немерелеріне дейін намаз оқиды бұл отбасында. Қазір енді мына заманымызда әлемдік деп қоямыз, бір кінәраттар шығып жатады ғой. Оның бірде біреуіне бұл отбасында бірде бір ешқайсы үлкен кісісі ешқандай оған шалдықпаған сау бас, сау иман, көркем мінез, сау рух, осындай адамдар өсіп тәрбиеленіп жатыр. Көркем мінезбен ақ көркем өмірін қалыптастырып отыр деп ойлайсыз ғой. Бас иенің рухы мықты болмаса, қалғандарына ол үйретудің өзі де оңайға соқпайды. Рухы мықтының үнжырғасы түспейді дейді. Бүріскен мысыққа бүрге үйір болады дейді. Қорқақ қашып жүріп, қаңғырған оққа кез болады. Жалтақ жасырынам деп жүріп, түйенің құмалағына сырғанап барып, сиырдың жапасына жығылады деген сөз бар қазақта. Сол айтқандай, рухы мықты бұл кісінің, рухани дүниесі мықты болғандықтан үйрете білген, бағындыра білген. Батыр атаның ұрпағы болуда үлкен мақтаныш қой. 17-ге жетпей үйленіп, 27-ге жетпей 6 баланың әкесі болса, батырлық емей немене, атамызға Алла разы болсын. Серік аға, осынша жыл ұстаз болған кісінің жолын жалғаған ұл бар ма отбасында? Әкем біздің ұлағатты ұстаз болды, сондықтан бұл кісінің әр көрсеткен жолы біз үшін үлгі өнеге, осы кісінің мінезі қалыптасқан. Бұл әкем сөз бұзай, мен де сондай. Сөз бұзған емес. Әкемнің тура жолымен міне артындағы інілерім де, келіндерім де осы жолмен өсіп келеді. Яғни бұл кісінің әулет үлкен мектеп дейсіз ғой. Бұл кісінің салған жол, сара жол біз үшін үлкен мектеп, өнеге үлгі. Бәрекелді. Енді өзіңіздің жаңағы ұрпақтарыңызға атамыздың әр еңбегін үлгі етесіз ғой, Құдай қаласа. Құдай қаласа әрдайым жаңа үлгі дегенім сол айтып отырмын. Келінім, өзім қыздарым да осы атасының жолын қуып мұғалім боламын деген, екі қызым да мұғалім боламын деп сондай талпыныста. Енді артындағы әкем шөбересте сол жолда тәрбиеленіп деп өзім нық сеніммен айта аламын. Бағана өздеріңізбен амандық саулық сұрасқанда да әкелеріңізді қалай сағынып тұрғандарыңызды көріп едік. Енді әкеміз тек келіп тұра ма, болмаса сіздер де барып тұрасыздар ма ауылға? Біз енді әркім туған жер өзін ыстық қой. Енді әкем қазір Алланың берген күш қуатының арқасында жаңа өзі де әңгіме арасында айтып кетті. Анау Қызылордаға да құдалыққа барып, Семейге де, мына жаңа Шымкентте құдаларға да жиі барып тұрады. Құдайдың берген күш қуатына. Ал енді бізге де бұл кісінің соғым сойса, бір ауылдағы бір шағым шай болса, біз сіз өтпейді. Неге десең, енді үлкен болғаннан кейін маған айтады, мен бала шағамды алып сол күні барамын. Бұл үшін бір ауыз сөз біз үшін заң. Кел деді, біз сол күні шауып барамыз. Осы жиен бала шағаның арқасында да жаңа айтып отырмын, жұма конференциясы бар. Ода да бәрі қазіргі заманауи дамыды ғой. Телефон дегеніміз, соның бәрін де хабарласып, бір біріне хат алмасып жазыпты. Ұлдардың үлкені болғанының бір жақсы жері, жаңағы қыдыруды сіздің үйден бастайды деген көкеміз. Құдай қаласа шаңырағыңыздан шаттық кетпесін.
Енді осы атамыздың жолын жалғайтын ұрпағыңыз көп болсын. Әмин. Жүре-жүре мен өмірге қанықтым. Әке сырын жаңа біліп жаңылықтым. Қыз батапты күндерімді ұмытып, енді міне әке болып қалдым деп. Сонда өзің әке болғанда әкенің қадірін біледі екенсің. Бүгін сіздер бізді қалай жеткізді, сол заманда қалай еді деп балалық шағымызды еске аламыз. Сол әкеміз сондай бүгінге енді біз қазір 9 баласы болсақ та, 9 баласы да менің ойымша сол жете туған балалар болып тұрмыз. Өте туған бала болмай тұрмыз енді. Бүгінге 40 жыл ұстаздық қызмет атқарды мектепте. Бір жұмыстан кешіккенін көрген емеспіз бүгінгісінің. Таңертең тұрады, ерте кешкісін жұмыстан қайтып келеді. Бәрі біз үшін үлгі болды бүгінгісінің. Әр жүрген жүрісі, одан кейін бір істеген жерінде мұқияттылығы, сол қызметін аяқтайтыны. Көріп жүрдік, әртүрлі қызметтерді істеп жүрді адамдар. Бүгінгісі сол бір мектепте істеп, бір мектептен аяқтап, сол жерден зейнетке шықты. Соның бәрі бізге үлгі болып қалды. Одан кейін біреудің ала жібін аттағанын көрген емеспіз. Біреуге айғайласып сөйлесіп жатқан оны да көрген емеспіз. Жүрген жерінде жұмсақ болады. Кейбір кісілер бүгісіге бала кезімізде енді көріп қаламыз ғой. Бүгісіге қатты сөйлеп кетсе, бүгісін демей қоя салатын. Сол кезде біз бала болса да ішімізде өртеніп тұратын. Мына кісі неге жауап қайтармады деп. Кейін оны енді міне әке болғаннан кейін түсініп жатырмыз ғой. Оны сабыр түбін сары алтын екенін, сабырлы жетер, мұратқа сабырсыз қалар, ұятқа деген сабырдың жемісі бар екенін бүгісінде біліп жатырмыз. Бүгісі сол қызмет істеп жүріп, сол кездері кеңес одағының кезінде ауылдық жерде 89-94 жылдары ауылда депутат болып істеді, ауылдық жерде. Одан кейін одан артаман 74 жылдары социалистік еңбек жарысында медальмен марапатталды. Одан бергі жылдары, сол жылдардың арасында көптеген аудандық, облыстық, республикалық грамоталармен марапатталды. Одан кейін мына тәуелсіздігімізді алғаннан кейін мына мұғалімдерге беріліп жатқан ең үлкен құрмет болып жатты ғой. Қазақстан Республикасының білім үздігі деген марапатпен марапатталды медальмен. Оның арасында біздің ауылдық жерлерде Қан Тәңірі деген газет бар бізде. Егеменді Қазақстан деген газет бар. Соған бірнеше мақалалар шыққан. Ең ішіндегі менің үлгі алғандағы осы тәуелсіздік алғаннан кейінгі жазған бір мақаласы, тіл туралы жазған мақаласы маған қатты әсер етті. Сол кезде жігіт болған кезім еді, ойландым. Бұл егемендігімізді алдық, тәуелсіздігімізді алдық. Ауылдың ішіндегі орысша жазылған аттардың бәрі қазақшаға көшілген деп ұсыныс тастап газетке жазып, осыны қолдау білдірсеңіздер екен деп бір мақала жазып еді сол кезде. Соның жемісі де шығар дейміз, мына қазақша кейбір кезде көшелерден келатып ауысып жатса қазақтың аттар, осы әкелеріміздің, әкелеріміз сияқты кісілердің еңбегі ғой осы ауысып жатқаны деп риза боламыз. Бүгісінің қазір міне өсіп, өніп, өркендеп бір бәйтерек болып отырған кезі. Бүгісінің қазір 36-37 немересі бар, 26 шөбересі бар. Соларға келген кезде тәрбиесін береді. Әлі де мұғалімдігінен қол үзген жоқ. Келетті арасында балалар сабақтан түсінбей қалса жүгіріп кеп атасынан мынаны түсіндіріп жіберіңізші ата деп түсіндіріп жатады. Кейбір кезде немерелерін отырып алады да шахмат ойнап үйретіп жатады. Бүгісі қазір зейнетке шыққанымен де үйде сол немерелерін, шөберелерін тәрбиелеп жатады. Кейінгі жастарда кейбір кездерде бір әттеген ай деген жағдай болып қалады. Бұл әке мен ананың кетіп қалғаннан кейін ғана айтып жатады да. Ал бұл әке деген, ана деген бұл біздің қорғанымыз ғой негізі. Ол кісілердің батасы тасты бұзады ғой. Оны көріп жатырмыз өмірде. Осы кісілердің батасымен де өсіп өркендеп жатырмыз. Міне, осындай әдемі батадан кейін біз бағдарламамызды аяқтайтын боламыз. Көп болсын, тәуелсіздік көбейе берсін деп тілейміз. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай. Ал асығыңыз.